Ишгалжилер махкемесі Мабус Олег Федоровға Мечбурнин психиатрия экспертизасыны белгіленген. Оны адвокат Лиля Гимиджо зиярет еті деп хабер ете Қырым бірдемлігі. Туневінден берлі о психиатрия хастаханесінде тұтыла екен. Беле олғанына көре оны веда 4 Қырым татары Азамат Июпов, Яшар Шейхаметов, Ленур Сейдаметов ve Тимур Ялкабов. Ишгалжилер февральнын 17-де Котлеви полис тарамаларындан сон тұтты. Эпсіні Ишгалжилер Хизбут Тахрирге алақасы бар деп терроризм ve Русия кемиетіні күчінен запт etme ынтылуында қабатлай. Ишгалжилернің Сетлер район махкемесі Айдар Кадыровға низбетен уйдырылған чақмағанлық давасы черчевесінде сөзде уч экспертны сорғудан кечірген. Адвокат Лиля Гимиджо қатеткеніне көре насылдыр Умиджонда да Джонов иле мектеплешу бойынша психологик, лингвистик ve дини экспертиза бір чоқ қанун бұзылулары иле кечірілген. Бунин берабер Мабусны экспертизаның нетіжелері иле таныш етмегенлер. Эпсы экспертлер сөзде да Джоновның сәфесіні кім алып барғаныны ve керчектен кім езішқаныны белгілеп оламаған. И здесь эксперты единогласно подтвердили, что установить, кто именно был отправителем сообщений, тех или иных сообщений с аккаунта Абубакар ибн Ахмад, им не устанавливалось, и дать какую-то конкретную оценку этим обстоятельствам они не могут. Был это один человек или несколько человек, они также на этот вопрос ответить не могут. Поэтому на сегодняшний день допрос экспертов закончен. Я считаю, что те показания, которые мы получили в ходе сегодняшнего допроса, они однозначно свидетельствуют о невиновности моего подзащитного. Следующее судебное заседание назначено на 5 апреля на 10 часов утра. Кечкен сене августның 31-де Ишгалжилердің қоветчілері Судак, Ички ve Сейтлі районында полис тармаларының кечіріп 4 Қырым татары Айдар Кадыров, Редван Умеров, Айдар Аблякимов ve Энвер Топчыны тұтты. Эпсіні жинайет ақында ФСБге хабер етмегенінде қабатлайлар. Сөз контакте сайфесінде насылдыр Умиджонда да Джонов иле олған язышма ақында кете. ФСБ версиясына көре о ИГИЛ сыраларына қошылған. Амы адвокатларының мәліметіне көре Русия қануларына көре о қабатлы оларақ танылмаған ve o керчек инсанмы йоқмы белі дегіл. Русия оселясынен қорқузмаға тарыша. Украинаға низбетен яны тежавуз олса, Америка Бірлешкен Девлетлері Украинаны тежавуз жөйле бірге қалдырмас. Бұны Америка Бірлешкен Девлетлері Мудафа Назиры Ллойд Остин Украиналы зинадашы Андрей Таран иле лаф еткені вақыт айтқан. Жебеде вазиет кергенлешкеніні музакере етіп, Русия осербилеріні Украина сынырлары янына яқынлаштарғаныны лаф еткенлер. Русияның сынырға яқын вилетлерінде зырхлы техника ведегер арбия аралабаларнен эшелонларны сакинлер видеоға чекіп, ичтимаяларда ерлештіре. Арби арабалар Қырым көпірінден Ярамада тарафына да кечті. Украина сынырларында ве ишғал етілген топрақларда Русия арбилері чоқлаштырылғаныны натада да музакере етілер. Америка Бірлешкен Девлетлерінің Девлет департаменті Русияны Украинаны қорқузмамаға чағырды. Ми знаємо про звіти української розвідки щодо переміщення російських військ біля українського кордону. Ми обговорюємо підвищення напруженості та регіональну напругу щодо партнерів НАТО. Секретар Блінкен та голова Об'єднаного комітету начальників штабів говорили з українськими колегами. Також радник з питань національної безпеки говорив з очільником Офісу президента Андрієм Єрмаком. Ми підтримуємо тісний зв'язок з нашими партнерами в Києві. Херсонда ишғал етілген Қырым территориясындан Русияге қанунсыз ташу схемасыны япқан ташыйжыны махкеме етежеклер. Қырым прокуратурасының мәліметіне көре Херсон вилаятының сакені Осерабасында инсанларны Чаплын Камимури сыныр кечішінден ишғал етілген Қырымға кечіріп, Қырым көпірі иле Краснодар вилаяты тарафына алып кете екен. Вказаний громадянин усвідомлював, що пункти пропуску через державний кордон України на території півострова Крим не функціонують, а міст через Керченську протоку незаконно збудований і не може бути використаним для перетину україно-російського кордону. Наразі до обвинуваченого застосовано запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.
Он 1893 уч яны коронавирус хастасы. Пандемия башлағанандан берлі бу en yüksek көстергіштір. 430 уч инсан хасталық ағырылшмасы нетижесінде вефат еткен. 10.280 уч инсан төзелген. Яны хасталарының en çok sayısı Львов, Одесса, Днепропетровск, Харьков ve Хмельницкий вилаятlerinde. Украинаның ғарб вилаятлері Черновцы, Ивано-Франковск ve Закарпатье вилаятlerinde vaziyet stabilleşti деп білдірді сағлық назирі Максим Степанов. Бу регионлар бірінші олара қырмызы зонаға түшкен еді. Карантин қайделері riayet етілгені үшін позитив динамика бар, деді Степанов. Зменшується кількість госпіталізованих людей, як наслідок вивільняються ліжка. На сьогоднішній день показники заповненості ліжок з киснем менше 50% або близько 50%, але ситуація з кожним днем покращується. Це ще раз говорить про те, що всі наші карантинні обмеження за умови їх дотримання, які введені в нашій країні, вони всі без виключення працюють, вони показують результат. Işgal etilgen Kırımda 110 yanı koronavirus hastası belgilendi. 8 kişi COVID-19 kurbanı oldu dep sabat beri işgalciler hakimiyeti. Cebede 2 Ukrayn arbiyi yaralandı. Anda işgalciler avtomatik granata atıcı tertibatlarını kullangan. Mudafacılarını derhal gospitalga yetkizgenler. Sağlıklarına şimdi tehlike yok. Peski civarında işgalciler 82 ve 120 kalibrlı mayınlar atkan. Cebenin diğer kısmında işgalciler çeşit kalibrlı granata atıcı ve büyük kalibrlı kurşun atıcı tertibatlarını ile ucum etken. Kayıt etilgen 13 düşman atışıvına Ukrayn mudafacıları ateşken cevap bergen. Bugün de işgalciler артиллерия kullanılgan, bir arbi yaralangan. İstihbaratның malumatına göre düşman күчлерінің Москвадан келген юлбашчылар идаре еті. Водночас головні зусилля російської пропаганди зосереджуються на переконанні світової спільноти у нібито правомірності та виправданості можливого застосування Збройних сил Російської Федерації проти України як дієвого інструменту з недопущення виникнення в Криму катастрофічної ситуації, насамперед екологічної.